Кезектен тыс президент сайлауы заңға сәйкес әділ өтті. Бүгін еліміздегі саяси дода барысын назарда ұстаған 1013 халықаралық байқаушының пікірі осындай. Олар елордадан бастап облыс орталықтары тіпті ауыл аймақтағы дауыс беру учаскелеріне де барып үлгерген. Кейбірі Қазақстанда бұған дейінгі президент сайлауында да болыпты. Мамандар ұйымдастыру шаралары жақсарған айтты. Дауыс беруде айтарлықтай ірі заң бұзушылықтар анықталмаған. Все, что я видел. Жеке өзім таңғы сағат 7-ден бастап дауыс беру учаскелеріне бардым. Барлығында сайлау халықаралық талапқа сай өтті. Қазақстан тарапы біздерді байқаушы ретінде қатысуға шақырып, ашық сайлау өткізіп жатқандығын көрсетті. Ақыштан келген байқаушылар Нұрсұлтан қаласымен қоса Алматы және Шымкентте де жұмыс істеді. Отандық байқаушыларды сайлаудың ашық әділ өткенін мәлімдеді. Олардың басым бөлігі Аманат азаматтық платформасының атынан қоғамдық мониторинг жүргізуге атсалысты. Айта кетек, бірлестік 10 мыңнан астам адамды дауыс беру учаскелеріне байқаушы ретінде жіберген болатын. Олардың жұмысының алдын ала қорытындысы келесідей. Біздің байқаушыларымыздың байқаған 160 мың ескертпесі, оны сайлау учаскесіндегі төрағамен және сайлау учаскесінің комиссия мүшелерімен ескертпелер орындалды. Ал енді заң бұзушылықтан 18 заң бұзушылықтар келді. Және оның барлығы акт жасалып. Негізгі жалпы қорытындыны біз ертең 17 нөл нөлде айтатын боламыз.